Соңғы жылдары халықтың азаматтық белсенділігінің өсуі байқалады. Бұл тұрғыда үкіметтік емес ұйымдардың тармақталған жүйесінің маңызы зор. Биылдың өзінде әлеуметтік идеялар мен жобалар жәрмеңкесі нәтижесінде 8-ден астам жоба қаржыландырды. Әр жобаға 500 мың теңге бөлінді. Олар қалай жүзеге асырылып жатыр, тілші тарқатады. Идеялар мен жана серпіліс өнерде әлеметтік идеялар жобасы сәтті орындалуда. Бір ғана НЭКа эко-еріктілер клубы 5 жобаға қаршылай көмек алып жобаларын жандандырған. Бұл қораптар өнер эко-еріктілерінен сұрыптаған қағаз қалдықтары. Жоба аясында олар жоғарғы оқу орындарын ауласына қоқыс жәшіктерін орнатқан. Мақсат қоршаған ортаны тазарту. С начала 2021 года мы как социальный проект реализовали. Жыл басында бастаулыған жобалар аясында біз 2 аптан ішінде 200 келедей қағаз қалдықтарын сұрыптап, нәтижесінде 25 кітап басып шығардық. Жыл соңына дейін бұл жобаны тағы жалғастыратын боламыз. Қағаздарды өндеуден бөлек бізде әлеуметтік жобалар жетерлік. Әлеуметтік идеялар мен жобаларын жәрмеңкесі нәтижесінде тын идеяға толы 8 жоба қаржыландырылды. Өңірде үкіметтік емес ұйымдар биыл барлығы 150 жоба ұсынған. Олар гендерлік саясатты дамытуға бағытталған және спорт, денсаулық тағы басқа түрлі саланы қамтиды. В городе мы реализовали проект «Книги на черновиках». Қатты тұрмыстық қалдықтарды жою, қайта өңдеп оны кәдеге жаратуға біздің орталық ерекше мән береді. Бұған дамыған мемлекеттердің озық тәжірибесі үлгі болды. Еуропалық елдерде қоқыстардың 80% қайталама шикізат ретінде пайдаланылады. Жыл басынан бері өңір жастары да бірнеше жобаны қолға алды. Оның бесеуі үкімет тарапынан қаржыландырылды. Облыс бойынша бүгінде 800-ден астам үкіметтік емес ұйым тіркелген. Олар көптеген тын бастамаларға мұрындық болып, ауқымды жобаларды іске асыруда. Биыл 150 жобаның 8-і қаржыландырылған. Гүлжан Жеңіс, Манарбек Қосқолов, Қостанай телеарнасы.